Мәскеуде Қоян-қолтық төбелестен 4-ші әлем чемпионаты аяқталды. Байрақты бәсекеде жерлестеріміз жақсы нәтиже көрсетті. 27 мемлекеттен келген 187 спортшының арасында Қазақстан құрамасы 4 алтын, 4 күміс, 6 қола медаль еншіледі. Бас бапкер Мереке Жүсіповтің дайындығы мен өнер көрсеткен отандастарымыз жалпы командалық есепте тек ресейлік спортшылардан ғана қалып қойды. Құрама команданың жоғарғы нәтижеге ие болуына Ақмола облысының спортшылары көп үлес қосты. Атап өтер болсақ, олар Рахметолла Сатыбалдиев, Роза Қалиева және Алина Шимова. Біз өзіміздің Қазақстан спортшыларына кететін болсақ, осы әлемдік деңгейде бұл жылы үлкен белестерді бағындар 4 алтынды осы Қазақстанда алып келіп, және осы біздің жаттықтырушылар арқасында және алаң арқасында осы жетістікке жеттік деп ойлаймын.